Құрметті отандастар, өздеріңізге мәлім, биыл маусым айында елімізде республикалық референдум өтті. Конституцияға өзгерістер енгізілді. Мұны 1995 жылдан бері елімізде өткізілген науқандардың ішіндегі ең маңыздысы деуге болады. Осы референдумда азаматтардың басым көпшілігі конституциялық реформаға қолдау білдірді. Сол арқылы халқымыздың бірлігі бекем екенін көрсетті. Біз ата заңда нағыз бостандық пен әділет рухын жаңғырттық. Негізгі заңның 1/3-ін өзгерттік. Осының өзі реформаның қаншалықты ауқымды болғанын аңғартады. Осылайша біз билік тармақтары арасындағы байланыстың жаңа үлгісін қалыптастырдық. Мемлекет басқару ісіне азаматтардың қатысуына жол аштық. Адам құқықтары мен бостандықтарын қорғау жүйесін нығайттық. Конституциялық реформа Қазақстан тарихында жаңа дәуір басталғанын айқындады. Сондай-ақ, соңғы 3 жылдағы саяси өзгерістерді орнықтырып, мемлекетімізді одан әрі нығайту үшін мықты негіз қалады. Бұдан былай әділдік, ашықтық және жанашырлық қағидаттары қатаң сақталады. Біз референдум арқылы бұрын-соңды болмаған сыртқы және ішкі сын-қатерлерге төтеп бере алатынымызды дәлелдедік. Конституциялық реформаны нақты жүзеге асыра бастадық. Парламент қысқа мерзім ішінде жаңадан 3 конституциялық заңды және 70 заңнамалық актіге енгізілетін түзетулерді жан-жақты пысықтап қабылдады. Представленные законодательные инициативы имеют четко выраженную гуманистическую и правозащитную направленность. Согласно изменениям, с 1 января 2023 года начнет функционировать Конституционный суд. Теперь каждый гражданин сможет напрямую отстаивать в этом органе свои конституционные права и свободы. На уровне конституционного закона впервые закрепляется статус полномочий гарантии независимости уполномоченного по правам человека. Усилена правозащитная конституция генерального прокурора. Дальнейшее комплексное развитие этой сферы всегда будет в приоритете государства. Еліміздің басты байлығы бұл біздің халқымыз және оның жайлы тұрмысы. Осы орайда жақында ата заңымызға енгізілген жаңа ережелердің айрықша мәні бар. Біз конституциямызда жер және оның қойнауы, су көздері, өсімдіктер және жануарлар дүниесі, басқа да табиғат ресурстары халыққа тиесілі екенін нақты көрсеттік. Осы норманың арқасында ұлттық қор балаларға атты ауқымды бағдарламаны қолға алдық. Ұлттың ұлылығы әрбір отбасының, әрбір азаматтың әл-ауқатынан көрінеді. Сондықтан ел экономикасы ең алдымен халықтың мүддесі мен игілігі үшін жұмыс істеуі қажет. Наша экономика должна быть социально ориентированной и служить интересам всего народа. Идеи и практика справедливости будут находиться в основе государственной политики Казахстана. Базой социальной справедливости являются адекватные требованиям времени законы и системное противодействие коррупции, трудолюбие граждан и стремление молодежи к передовым знаниям. Государство обязано создать все необходимые условия для реализации этой концепции. Әділдік идеясы Қазақстанның мемлекеттік саясатының өзегі болуға тиіс. Әлеуметтік әділдіктің негізі, уақыт талабына сай келетін заңдар, сыбайлас жемқорлықпен жан-жақты күрес, азаматтардың еңбекқорлығы және жастардың озық білімге ұмтылысы. Мемлекет осы тұжырымды жүзеге асыру үшін барлық жағдайды жасауға тиіс. Таким образом, наша обновленная конституция становится документом прямого действия. В принятых парламентом законах регламентирован переход Казахстана к смешанной избирательной системе. Теперь часть депутатов Мажлиса и областных маслихатов, все депутаты районных маслихатов будут избираться по одномандатным округам. Благодаря этому представительные органы станут по-настоящему народными. Значительно упрощены процедуры создания новых партий, что будет способствовать повышению политической конкуренции. Уже в первой половине следующего года в нашей стране по новым, более справедливым и открытым правилам состоятся выборы в Мажлис и Маслихаты. Об их досрочном проведении я объявил заранее в своем сентябрьском послании.
Согласно законодательным изменениям, также вводится выборность акимов районов и городов областного значения. Это стало логическим продолжением введенной ранее выборности сельских акимов и свидетельствует о нашем твердом стремлении к демократизации системы государственного управления. Хочу подчеркнуть, что данный шаг, который мы сделали благодаря конституционной реформе, активно обсуждался в обществе все годы независимости. Президенттің өкілеттігін 7 жылдық бір мерзіммен шектеу туралы норма Конституцияда бекітілді. Бұл маңызды саяси инновация, демократия жолындағы батыл қадам. Бүгін қол қойылатын заңдарда көрініс тапқан осы өзгеріс, жоғарғы билікті жеке дара иемдену әрекеттеріне бір жола тосқауыл қояды. Сондай-ақ ең жоғары лауазым иесін өркениетті жолмен және тұрақты түрде ауыстыруға арналған жаңа саяси дәстүрді орнықтырады. Конституциялық реформа аясындағы өзгерістер біздің күшті президент, ықпалды парламент, есеп беретін үкімет қағидатымыздың мазмұнын байыта түседі. Мұның бәрі халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасын толық жүзеге асыруға бағытталған. Сондай-ақ азаматтардың құқықтары мен бостандықтарын тиімді қорғауға арналған конституциялық реформа еліміздің мемлекеттік құрылымының тұғырын нығайтады. Азаматтық қоғамның дамуына жол ашады. Өзара түсіністікті, жалпы ұлттық диалогты орнықтырады. Түптеп келгенде, бұл қадамдар халықтың әл-ауқатын арттыруға және еліміздің болашағын баянды етуге ықпал етеді. Осы орайда аса маңызды заңдарды шұғыл және сапалы қабылдаған депутаттарға зор ризашылымды білдіремін. Сонымен бірге, жемісті жұмыс атқарған ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің мүшелеріне, еліміздің заңгерлер қауымдастығының өкілдеріне алғыс айтамын. Көпшілігіңіз еліміздегі ауқымды диалог алаңы ұлттық құрылтайда табысты еңбек етіп жүрсіздер. Сіздер конституциялық реформаны жүзеге асыруға зор үлес қостыңыздар. Заңнамалық актілерді әзірлеуге жан-жақты атсалысқан барлық азаматтарға ризашылымды білдіремін. Бұл құжаттардың Қазақстан үшін ерекше маңызы бар. Заңдар еліміздің орнықты дамуына қажетті жаңа құқықтық негіз қалыптастырады. Қоғамдағы тұрақтылықты және ел бірлігін нығайта түседі. Халқымыздың өміріне тікелей әсер етеді. Сондықтан мен осы заңдарға жариялы түрде қол қою қажет деп шештім. Енді бұл рәсімді бастаймыз. Қазақстан Республикасының конституциялық соты туралы Қазақстан Республикасының конституциялық заңы. Конституционный закон о конституционном суде Республики Казахстан. Қазақстан Республикасындағы адам құқықтары жөніндегі уәкіл туралы Қазақстан Республикасының конституциялық заңы. Конституционный закон об уполномоченном по правам человека в Республике Казахстан. Прокуратура туралы конституциялық заңы. Конституционный закон о прокуратуре. Қазақстан Республикасының кейбір конституциялық заңдарына мемлекет басшысының 2022 жылғы 16 наурыздағы жолдауын іске асыру мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы Қазақстан Республикасының конституциялық заңы. Конституционный закон о внесении изменений и дополнений в некоторые конституционные законы Республики Казахстан по вопросам реализации послания главы государства от 16 марта 2022 года. Казахстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне мемлекет басшысының 2022 жылғы 16 наурыздағы жолдауын іске асыру мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы Казахстан Республикасының заңы. Закон о внесении изменений и дополнений в некоторые законодательные акты Республики Казахстан по вопросам реализации послания главы государства от 16 марта 2022 года. Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексіне өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы Қазақстан Республикасының заңы. Закон о внесении изменений и дополнений в Кодекс Республики Казахстан об административных правонарушениях.